Атыраудағы әйелдер колониясының бастығы қамауға алынды. Аталған мекеменің басшысы мен бас есепшісі қарамағындағы қызметкерлерінің сыйақысы мен көтерме ақыларының кең жартысын өздері алып келген. Сыбайластардың бұл әрекеті жыл бойына жалғасып отырған. Қазір Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 366 бабы, яғни пара алу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Жасаған қылмыстары толық дәлелденсе, колонияның жоғары лауазымды тұлғалары қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Дегенмен, оларды сот шешеді. Күдікті деп танылған Атырау облысынша қылмыстық атқару жүйесі департаменті УГ 157 11 мекемесінің басшысы және бас есепшісіне қатысты 2 ай мерзімге күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берілді. Қазіргі кезде тергеу амалдары жалғасуда.